Қазақ әлі киік оты еркек адамға күш бере ме? Әрине, күш береді. Себебі осы киік оты жайлы көптеген сыбыстар бар. Ол емдік қасиеттері де баршылық. Осыдан бір жыл бұрын уролог, андролог, Шолаққорған ауданының білікті маманы, есімін қазіргі уақытта ұмытып тұрмын, сол кісі өзінің емделуші адамдарынан, яғни ер азаматтардан осы киік отының дәнін, дәннің басындағы дәнін көрсетіп сұрастырған екен. Алайда оның жауабы қанағаттандырмағандықтан, ол сыбысты жайлап жаба салған екен, яғни киік оты жайлы ақпаратты дұрыс бермеген. Иә, осы киік оты жайлы мен анық білемін. Менің Бекзат мал дәрігері каналымның екі бөлімі бар, соны кезек-кезек көрсеңіздер, түсінесіздер. Киік оты еркекке күш